Церебральды сал ауруы мен инсульттен зардап шеккен адамдардың сауығуына мүмкіндік бар. Ресейлік дәрігер Қарағандыға бірегей жүйке жүйесін оңалтуға арналған костюм әкелді. Облыс орталығының дәрігерлері осы жаңа бастаманы меңгеріп жатыр. Жаңа костюм церебральды сал және инсультты алған адамдардың қозғалысын үлестіру үшін қажет. Бұл бастама әлемдегі үздік нейрофизиологтардың қолдауына да ие. Таяуда бұл жаңашылдық Оксфордтағы конференцияда көпшіліктің назарына ұсынылған. Костюмның құны 200-250 мың теңге тұрады. Бұл шетелдік баламасынан 3 есе арзан, әрі түрлі өлшемдерден тұрады. Это ткань специальная, которая используется для летчиков, летающих на скорости. Костюм нейрофизиологиялық қасиеттерге ие. Бірегей киім үлгісі ұшқыштар қолданатын костюм болады. Костюмдегі арнайы мата тез және айқын нәтижелерге қол жеткізуге мүмкіндік береді. Сал ауруына шалдыққан науқастардың қалаған қозғалысын қалыпқа келтіруге ықпал етеді.